Қақа, інім? Ауылдың басына дейін. Апарып тастайын. Сен ана менің қой кезегін бағып бересің ба? Қосайшы, көке, ініңізбін ғой. Е, жоқ әлі ондай. Өзің бар, жаяу бар. Ауылдағы таксист Мура. Мынаның артында тас бар еді. Сен түсші, айтып тұршы, бар. Құршы, бар. Қауын қарбыз аласыңдар ма? Ана ауылдың бас жағында келе жатыр аналар бажылдап. Жетісайдың қауындары дейді, жақсы ау. Келдік, ініме. Үйге шейін апарып тастасаңшы, көке. 30 теңге бересің ба? Жақсы, берейін. Болды, апарып тастайын. Қалаға дейін апарып тастаймын ғой. Жақсы. Ә, жеңше, ақшаны берсеңіздер, 3 ай болды ғой қалаға тасып жатқан. Қашан жүре бересіздер бүйтіп? Ойбай, жаман айтсыз ғой, сөйлей алмай қалды сізге. А? А? Конечно, сөйлей алмайды. Гаряң ғой. Ана кетіп бара жатқан бар ғой анау. Таза арам ана, айуан ғой. Сарышұнақ қой. Жайша ма? Тығылып адам алады ғой ол. Е, сарышұнақ, ана кімнің үйіндегі үш адамды алдың ба? Ә, айуан, жетісіпсің. Еба, қара, мына метеорит, мына шешең. Фронтит көріп тұр метеорит, мына шешең. Қош! Еба, Еба.